шелдер саған ұнап жатыр ба? Иә. Шанамен зырғып желетін, сырғанақ, шаңғы тебетін, аққала жасап ойнайтын, қай мезгілде ойлайсыңдар, достар? Қайырлы кеш, қалдарың қалай? Сәлем, достар. Рахматулла, тағы да сырғанақ ойнайықшы. Я, Юлнур, сырғанақ тебеміз деп қызығына кіріп кетіппіз. Далада аяз, қалың қар жауды, студияға аққала жасап қойдық. Я, рахматулла, қыс мезгілі маңқатын айды. Юлнур, алдымен бағдарламамызды бастайық. Бүгінгі эфир жүргізушілері ерке қыздарыңыз Елнұр Асқарова. Және мен сөзге шешен, ойға жүйрік, рахматулла Жанатхан. Студиямыздың байланыс нөмірін бірден айтып өтейік. 75-00. Және 75-70-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Достарымызда сабақтан келіп, үй тапсырмасын орындап, далада сырғанақ теуіп, теледидар алдында жайғасқан болар. Достар, жылы киініп, жүресіндер ме, ауырып қалмаңдар. Елнұр дұрыс айтады, достар. Далада... Далада таза ауа жұтып ойнаған жақсы, бірақ күн суықта далада ойнаудың сақтық шараларын ұмытпаған да дұрыс. Е, рахметулла, алдымен студияға хабарласқан досымызды қосайық. Сәлем, досым. Сәлем, менің атым Мүслим. Бәрекелді, қай қалада хабарластырсың? Шымкент. Бәрі келді. Мен бірге ешіктер ойнағыдайын сұғы, я? Я. Олай болса, біз бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Қазір ойын экранға беріледі. Бізге 24 жануарлар бар. Екеміз кезектесіп, сол жануарларды таңдауымыз керек. Кімге көңілсіз мәлік шығады, сол жеңіледі. Сонымен дайынсың ба? Ойын экранға берілсін. Я. Міне ойын экранға берілді. Мүсілім, ойында сен бірінші бастай ғой. Мен Астан Таңбел. Қай жойында бар? Астан Таңбел. Арса ашылды, арсыздады күшін. Үш ала шықты. Мүсілмен мен кезегі. Мен көбелікті таңдайым. Өзім сияқты сұл-сұлы. Көбелікті күште 5 ала шықты. Мүсілмен де сен кезегі. Екеуміздің ұпайымыз тен. Мен бал жолбарысты таңдайым. Жолбарысы ашылсын. Жолбарыстың ішіне бір ала шықты, мүсілім. Енді мен кезегі. Мен таңдаймын. Тәсбақан таңдаймын. Тәсбақа шықсын. Мүсілім, енді сен кезегің. Мен аюды таңдаймын. Аю ашықсын. Аюдың ішіне үш ала шықты. Мүсілім, енді... Мен кезегім, мен балықты таңдайым, балық ашылсын. Балықтан іште 4 ала шықты. Енді сен кезегім, мүсілім. Мен бүркітті таңдайым. Бүркітті ашылсын. Бүркіттің ішінен 2 ала шықты. Енді мен кезегім, мен таңдаймын. Қоян таңдайым, қоян ашылсын. Қоянның ішіне 2 ала шықты. Енді мүсілім, сен кезегін. Мен пілді таңдайым. Мен пілді таңдайым. Пингвин ашылсын. Қапсыға көңілсіз бал шықты. Күн кейін түспесін. Мен пілді таңдайым. Осы жерден тоқтатамыз. Я, мүсілім, саған көңілсіз смайлик шықты.
Бәлкім келеш жолыз жүнг басызын арсың, бірақ енді сәлі жылдай аласың. Кімге сәлім жылдайсың? Мүслім. Жақсы, Мүслімнің достарына танысына сәлі жылдаймыз. Хабарласқанға көп-көп рахмет, балапанына сұқасылы болсын. Достар, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірі 75700 және 75701. Ал әстіде қаласы көді 8-7-72. Рахметулла, қыста аязда көді қандай маңызды ережелер білу керек? Елнұр, сонда білмейсің бе, алдымен иммунитетті күшейту керек. Ол үшін күнделікті көкөніс, жеміс-жидек, жаңғақтар мен балық сияқты табиғи өнімдерді аз-аздан болса да күнде жеген дұрыс. Рахметулла, біз күнде көкөністер мен жемістерді үзбей жейміз және күнде жылы су ішеміз. Бәрекелді, жарайсың, сондай-ақ қыста С дәрумені өте маңызды. С дәрумені дейсің бе? Рахметулла, мен күніне алатыным дәрумені жақсы білемін, ал сен С дәрумені ше? Елнұр, С дәрумені әсіресе апельсинде, лимонда, қарақатта және болгар борошында өте көп. Мен өзім күнде апельсин жемісін жеймін. Жақсы, түсінді, Рахметулла, сонда бір болғаны осы ма? Иә, Елнұр, бұдан бөлек күн суықта жылы киіну дене температурасын тұрақты сақтаудың ең тиімді жолы. Яғни міндетті түрде бас киім, мойынға орағыш және қолғапты міндетті түрде киіп жүру керек. Сонымен қатар аяқ киімге жылы және ылғал өткізбейтін болу керек. Рахметулла, бәрі түсінікті болды. Достар, сендер де біле жүріңдер. Елнұр, студиямызға хабарласқан досымыз бар екен. Сәлем-сәлем, досым. Есімің кім? Сен тікелей эфирдесің. Амина. Танысқаныма қуаныштымын, Амина. Амина, жасың нешеде? Онда. Онда. Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкент. Менімен бірге ойын ойнауға дайынсың ба? Иә. Жақсы, олай болса. Шымкентте сен қар жауып, ойын ойнап сырғанақ теуіп жүрсің бе? Иә. Саған қыс мезгілі ұнай ма? Иә. Біз студияның өзіне ақала қойып, сөйтіп студияның ішінде сырғанақ тептік. Ал сен ақала жұса бүлгердің бе? Иә. Yeah. Біздің асанада тіпті қар көбі соншалық, студияның ішінде де қарлар тұрады ақаламен бірге. Сосын ол ақалалар мүлдем ерімейді. Соны мен ойын-ойнауға дайынсың ба? Иә. Yeah. Жақсы, олай болса, ойын экранға берілсін. Сен айтпақшы, асықтар ойын шарттарын білесің бе? Иә. Yeah. Жақсы, олай болса, бірден бастайық, қай асықты ересің? Жасыл. Жақсы, жасыл тұстасығы ерілсін. Міне, жасыл тұстасығы ерілді. Сенің асығың бірден бүк түсті. Яғни сен жалтпашты қайталауынға жет. Мен оқимын, ал сен мұқияттың да жағы жайды жағылай жүгіреді қама жай. Мен тағы да бірлет қайталаймын, ал сен болсаң мұқияттың да жаға жайды жағалай жүгіреді қама жай. Енді сенің кезең. Жаға жайды жағалай. Жүгіреді қама жай. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді, жарайсың, сен мақал мәтелді мүдірмей қайталадың. Сенің қоржыныңа бірден 3 ұпай түсті. Енді сен қай асықты ересің? Көк. Көк тұстасығы ерілсін. Міне, көк тұстасығы ерілді. Сенің асығың алшы түсті.
Яғни сен жұмбақты шешуің қажет. Мен оқимын, ал сен болсаң, мұқияттың да. Ұшады қанатсыз, зырлайды аяқсыз. Сонымен сенің 15 секунд уақытың бар, уақыт кетті. Ұшады қанатсыз, зырлайды аяқсыз. Бұл жұмбақтың жауабы не болды екен? Қалай ойлайсың? 3, 2, 1, уақытың аяқталды. Сонымен жауабың бар ма? Әлде бірден дұрыс жауабың кіріңіз бе? Шана деп ойлайсың ба? Бұл сенің соңғы әрі нақты жауабың ғой? Иә. Жақсы, олай болса, тексерейік. Негізі дұрыс жауабы зымыран екен, өкінішке орай сен қателестің. Бірақ көңілден түспесін сенің әлі. Үшінші мүмкіндігің бар, қай асықты ересің? Сұр. Сұр, жақсы. Сұр тұстасығы ерілсін. Міне, сұр тұстасығы ерілді, сенің асығың тағы да бүк түсті. Яғни сен жалпашты қайталауын қажет, мен оқимын, ал сен болсаң, мұқияттың да. Омартаға балалар барар, балаларды аралар, талар. Мен тағы да бір рет қайталайын, ал сен болсаң, мұқияттың да. Омартаға балалар барар, балаларды аралар, талар. Енді сенің кезегің? Омартаға балалар барар, омартада аралар қалар. Жақсы. Мен саған бір мүмкіндік бергім келіп тұр. Мені мұқияттың да, мен жалпашты тағы да бір рет қайталаймын. Омартаға балалар барар, балаларды аралар, талар. Енді сенің кезегің? Сонымен? Жалпашты қайталай аласың ба? Тездет, Амина. Тағы қайталайсыз ба? Төртінші рет бі? Жарайды. Омартаға балалар барар, балаларды аралар, талар. Енді сенің кезегің? Балалар омартаға барар. Аха, балаларды? Аралар, талар. Талар. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді, жарайсың. Сен ақыр соңда өз дегеніне жеттің. Сенің қоржыңда жалпы 6 ұпай. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Енді сәлем жолдай аласың. Кімге сәлем жолдайсың? Туыстарыма. Жақсы, сенің туысқаныңа, Аминаның туысқанына, ата-анасына, барлық достарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сау бол, келесі кездескенше. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірі 75700 және 75701. Астана қаласының коды 871-72. Тікелей эфирге хабарлас досым. Жеңімпаз атан және де мынадай керемет сыйлықты ұтып ал. Рахметолла, сен барлық ережені айттың ба? Түсте қиын емес екен ғой. Елнұр, тоқта. Қыста асықпа, қыста таза ауада серуендеу, немесе жеңіл жаттығулар жасау денсаулыққа өте пайдалы. Ал егер үйде кітап оқимын, үй тапсырмасын орындаймын десең, терезені жиі ашып, бөлмені таза ауамен желдеткен дұрыс, бірақ міндетті түрде үлкендерден рұқсат сұрау керек екенін есіңе сақта. Жақсы түсінді, мен таза ауада серуендеген ойынды жақсы көрем. Бәрекелді, таза ауада 30 минуттық серуен қан айналымды жақсартып, ағзаны серге кетеді. Рахметолла, бүгін пайда біраз ақпараттар білдім. Ал бізге хабарласқан досымыз бар екен. Сәлем досым, есімің кім? Қай қалада хабарластысың? Сәлем, сәлем. Сәлем, менің есімім Асия. Бәрекелді.
қазақ білістірсің? Қоянды ауылын. Жақсы, менімен бірге іштер ойнауға дайынсың ғой, ә? Я дайынмын. Жақсы, олай болса біз бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Альфия, сен бірінші ойыны бастай ғой. Итті таңдайын. Ит ашылсын. Иттің ішінен төрт алма шықты. Альфия, неменің кезегім? Мен бақыттандайын. Балық ашылсын. Балықтың ішінен үш алма шықты. Альфия, енді сен кезегің? Арыстанды таңдайын. Арыстан ашылсын. Арыстанның ішінен екі алма шықты енді. Мен кезегім? Мен таңдаймын. Пингвинді таңдаймын. Пингвин ашылсын. Пингвин ішінен үш алма шықты. Үш бір алма шықты. Альфиян, сен кезегің? Мысықты таңдаймын. Мысық ашылсын. Мысықтың ішінен үш алма шықты. Енді мен кезегім? Мен түлкіні таңдаймын. Түлкі ашылсын. Қоп, маған қызыл белгі шықты. Альфия, демек сен өзіңе ұнаған терезені екі рет таңдай аласың. Бәлкім сен жеңімпаз атанарсың. Тыңда ғой. Зебраны таңдаймын. Зебра ашылсын. Зебраның ішінен үш алма шықты. Альфия, тағы бір рет таңдай ғой. Себебі маған қызыл белгі шықты. Көбелекті таңдаймын. Көбелек ашылсын. Көбелектің ішінен бес алма шықты. Сенің қорында 17 ұпай, ал менің қорымда 4 ұпай. Енді мен таңдаймын. Мен таңдаймын. Мен аюды таңдаймын. Аю ашылсын. Аюдың ішінен бес алма шықты. Альфия, енді сен кезегі. Тасбақаны таңдаймын. Тасбақа ашылсын. Тасбақаның ішінен екі алма шықты. Енді мен кезегім. Мен қай жерді таңдасам екен? Мен ұлуды таңдаймын. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен бір алма шықты. Альфия, сен кезегің? Пілді таңдаймын. Қай жаны бар? Пілді. Піл ашылсын. Пілдің ішінен бес алма шықты. Альфия, енді менің кезегім. Мен бүркітті таңдаймын. Бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен бір алма шықты. Альфия, енді сен кезегің? Қойды таңдаймын. Қой ашылсын. Қойдың ішінен төрт алма шықты. Енді мен кезегім. Мен таңдаймын. Мен аран таңдаймын. Ара ашылсын. Алақай, маған себет алма шықты. Менің қорыныма 21 ұпай, ал сенің қорында 28 ұпай. Енді сен кезегің? Жылқыны таңдаймын. Жылқы ашылсын. Жылқының ішінен бір алма шықты. Енді мен кезегім. Мен қазанат таңдаса екенім. Мен сиыр таңдаймын. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішінен төрт алма шықты. Альфия, сен кезегің? Түйені таңдаймын. Түйе ашылсын. Түйенің ішінен екі алма шықты. Енді мен кезегім. Мен қоянды таңдаймын. Қоян ашылсын. Қоянның ішінен екі алма шықты. Бес алма шықты. Альфия, енді сен кезегің. Жолбарысты таңдаймын. Жолбарысты ашылсын. Жолбарыстың ішінде үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен қасқырды таңдаймын. Қасқыр ашылсын.
қап, маған көңілсіз мәл шықты. Альфия, ойынды ұшырен тұқтытамыз. Қоныштысың ба, себебі сен бабаның анасының жеңпазы атандың. Альфия, енді сәлем жылдай аласың. Атанама, достарыма. Жақсы, Альфияны атанасынан достарына сәлем жылдаймыз. Қаласқан көп-көп рахмет, сау бол. Бәлкім жеңпаз атанасың, соңына дейін көр. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірі 7570 және 7570-01. Астана қаласының көді 8-71-72. Рахметолла, мен саған өлең оқып берсем, сен шанамен тағы да сұран атасың ба? Сұран ағым келіп тұр. Елінұр, ойланып көрейін. Негізі мен сені сұрған ата беріп шашып кеттім. Рахметолла, түнде далада қар бұрайды, ақ мамыққа орайды, мұз болады, қатады, жып-жылтыр болып, жатады. Рахметолла, екеміз тебеміз. Біз сырғанақ, таудан төмен сырғанап. Бір шанада екеміз, құламайды екен біз. Елінұр, елінұр, жақсы. Келістім, эфир біткен соң жылы кеніп ал екеміз сырғанақ теуіп, ойнаймыз. Алақай, алақай, рахмет саған, Рахметолла. Ал қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен. Сәлем-сәлем, досым. Есімің кім? Сәлем. Сәлем. Сәлем, есімің кім? Есімім Мұхаммед Әлі. Мұхаммед Әлі. Тамаша. Мұхаммед Әлі жасын нешеде? 9-да. Бәрекелді, жарайсың. Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Түркістан. Түркістан. Мұхаммед Әлі, Түркістанда қар бар ма? Кеше нормалын жауған, бүгін жоқ өтті ол бәрі. Бүгін жоқ па? Бәрі келді, ал Астанада күн суық. Сендер Түркістанда қалың кейінесіңдер ме? Иә. Біз қалың кейінбесек үсіп қаламыз мұна жақта. Жақсы, ал сен аққалашыса білгердің бе? Жоқ. Үлгермедің ба? Ал біз Елінұр екеміз студияға ермейтін қар жасап қойдық. Аққала жасап қойдық, қар деппің ғой. Қардан аққала жасадық та енді. Көрдің бе? Күшті ма? Күшті. Мұхаммед Әлі, саған ұнады ма? Иә. Менімен асық ер ойнауға дайынсың ба? Дайынмын. Жақсы, олай болса, бірден ойын экранға берілсін. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Олай болса, қай асықты ересің? Қызыл. Қызыл? Жақсы, қызыл тұстасығы ерілсін. Әмәне, қызыл тұстасығы ерілді. Сенің асығың бірден тәйке түсті. Яғни, сен сұраққа жауап бер оңға жет. Мен оқимын, ал сен мұқиятың да. Жер шарында қанша құрлық бар. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Соны мен... Алты деп ойлайсың ба? Алты. Бұл сенің соңғы айрынақты жауабың ба? Иә. Жақсы, олай болса, бірден тек серек. Соны мен... Бәрі келді, жәрәйсің, сен сұраққа дұрыш жауап бердің. Сен қоржыныңа бірден 4 ұпай түсті. Енді асықтың қай түсіне ересің? Көк. Жақсы, көк тұстасығы ерілсін. Міне, көк тұстасық ерілді сенің асығың. Бірден бүк түсті, яғни сен жалпашты қайталауың қажет. Мен оқимын, ал сен мұқияттыңда. Хайкім қатышып отыр, қаташып, шатасып отыр. Мен тағы да бір рет қайталайын. Хақым қаташып отыр, қаташып, шатасып отыр. Жақсы, тексерек. Бәрі келді, жәрәйсің. Сен, мен бір қайталағымнан сен бірден жанып башты.
Дұрыс қайталадың. Жақсы, жалпы сенің қоржыныңа бірден 3 пай түсті. Жалпы сенің қоржыныңда 7 пай бар. Енді асықтың қай түсін ересің? Сары. Жақсы, сары түсті асық ерілсін. Мене сары түсті асық ерілді, сенің асыңа ұшы түсті. Яғни сен жұмбақты шешуің қажет. Мен оқимын, ал сен болсаң мұқияттыңда. Шыр көбелек айналар, беліне жіп байланар. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар, уақыт кетті. Шыр көбелек айналар, беліне жіп байланар. Сонымен сенің әлі 5 секунд уақытың бар, 3, 2, 1. Сенің уақытың аяқталды, сонымен сенің жауабың? Ұршық. Ұршық. Жақсы. Сен түсін ғой, а? Yeah. Олай болса тек серейік. Бәрекелді жәр райсың. Ал сен ұршықты көргенсің бе? Ұстап көргенсің бе қолмен? Әжемде бар. Әжемде бар ма? Жақсы. Бәрекелді. Yeah. Сенің жалпы қоржында 12 пай бар. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Енді сәлем жолдай аласың. Кімге сәлем жолдайсың? Кімге сәлем жолдайсың? Достарыма, бауырларыма, менің ағама. Достарыңа, бауырларыңа, сенің ағаңа сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа. Зерек мектебіне жолдаймын. Қандай мектеп? Зерек. Зерек мектебіне, сосын Зерек мектебіне сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа тағы да көп-көп рахмет. Сау бол, келесі кездескенше Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, тікелей эфирге хабарласып белсенді болып, баршаңызға алғыс білдіреміз. Достар, әнеміне дегенше жеңімпазды анықтайтын уақыт келіпті. Бүгінгі бағдарламаның жеңімпаздары... Елнұр, кімде ойлайсың? Білмеймін, өзің айтшы. Әрине, Мұхаммед әлі, және Әлфия. Бәрекелді жарайсыңдар, екеулерің Балапан телеарнасының атынан мынадай керемет сыйлық ұтып алдыңдар. Қуаныштысыңдар деген ойдамыз. Бәрекелді, сенде де күн тапқыр бағдарламасының жеңімпазысыңдар. Құттықтаймыз. Балапан телеарнасының атынан керемет сыйлық ұтып алдыңдар. Міне мынандай. Міндетті түрде беріп жібереміз. Сыйлықтарды алған соң бізге фото немесе видео жолдап жіберіңдер. Біз оны арнайы өзіміздің әлеуметтік парақшамызға салып қоямыз. Ертеңде Балапан арнасын қосуды ұмытпаңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар, достар!